Өскеменде жолақысы қымбаттады. Бірінші ақпаннан бастап, тұрғындар қаладағы қоғамдық көліктерде 90 теңгемен қатынайтын болады. Мұндай шешімді жолаушылар тасымалымен айналысатын компаниялар, депутаттар, әкімдіктегілер бір ауыздан мақұлдаған. Алайда арнайы жеңілдіктер сақталады. 70 жастан асқан қарттар мен соғыс ардагерлері және оқушылар 50% жеңілдікпен жүреді. Студенттерге де жеңілдетілген жолақы билеті ұсынылмақ. Ал жолақының көтерілуіне жанар-жағар май мен қосалқы бөлшектер бағасының қымбаттауы себеп болған. Қалалық автопарктерде жүргізушілер тапшы, сондай-ақ қоғамдық көліктердің 70% ескірген. Автопарктерді жаңарту бойынша арнайы бағдарлама қабылдадық. Бұл бағдарламаның орындалуын қадағалайтын боламыз. 2016 жылы 24 жаңа автобус алу міндет тұрса, оның 20-сы алынды. Енді 2017-18 жылдарға осындай жоспарды алдымызға қойып отырмыз. Жиыны 112 автобус алынуы керек.